Ассаламу алейкум, ардақтағайын, тікелей эфирде ақпарат студияда мен Шерхан Жамбулұлы және сурдо аудармашы Шырын Жанғапов. Шығыс Қазақстанда бір айдың ішінде санитарлық талаптарды бұзған 742 адамға 77 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Қазан айынан бастап аймақта мониторинг жасайтын топтардың жұмысы күшейтілген. Қоғамдық орында бетперде тағу, әлеуметтік арақашықтықты ұстану және өзге де санитарлық ережелер ескерусіз қалмас үшін күнделікті рейд жүргізілуде. Ал Шығыс адалдық алаңы жобалық кеңсесі таяуда жедел желіні іске қосты. Соңғы екі аптада оған тұрғындардан санитарлық талаптар бұзылғандығы жөнінде 100-ге жуық хабарлама түскен. Түнгі клубтар, караоке барлар, есіктерін жауып алып, жұмыс жасап жатқан фактілер де болды. Той жасап жатқан да фактілер болды. Оны өздеріңіз куәсіздер, танымал тұлғалардың қатысуымен осы жуырда ғана Семей қаласында болды. Оған тиісті шара қолданылды. Мейрамхананың басшысы жауапқа тартылды, айыппұлдар салынды. Петропавлдың кіреберіс жолдарында 5 блок бекет орнатылды. Оның біреуі Бескөл ауылының жанында. Өйткені бұл елді мекен тұрғындарының көбі облыс орталығында жұмыс істейді. Қазіргі күні осы бекеттерде тәулігіне 60 қызметкер кезекшілік атқаруда. Полицейлер кіріп шыққан автокөлік жүргізушілерінің анықтамасын тексеріп, санитарлық талаптардың орындалуын бақылауда. 4 карантиндік бекет Петропавл қаласының кіреберісінде, 1 карантиндік бекет Қызылжар ауданының Бескөл ауылының Жезқазған Петропавл тас жолында 935 километрінде құралған. Бір сменасына 6 полиция қызметкер қызметтерін атқарады. Алматы мектептерінде оқушылар 2-90-нан бастап білім алудың дәстүрлі форматына біртіндеп көшет. Бұл туралы қаланың бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшиннің жаңа қаулысында жазылған. Құжатқа сәйкес бірқатар нысандардың жұмыс тәртібіне өзгеріс енді. Бұл туралы алматылық әріптесім Қуан Нұрақын толығырақ айтып береді. Қуан, қайырлы кеш. Бұл өзгеріс барлық мектептерге қатысты ма? Рахмет, Шерхан. Жаңа қаулыға сәйкес сиымдылығы 300 баладан аспайтын мектептер дәстүрлі форматқа көшетін болады. Бірақ бір сыныптағы балалардың саны бұрынғыдай 15-тен аспауы тиіс. Ал Шымбұлақ пен Медеу мұз айдыны келер аптадан бастап келушілерді қабылдай бастайды. Бірақ бұл ай соңына дейін тестілік режимде жүзеге асатын болады. Сондай-ақ бүгіннен бастап театрлардың жұмысына да рұқсат етілді. Алайда көрермендер орын санының 50%-нан аспауы керек. Діни нысандарда жұма намазын қоспағанда құлшылық етуге мешіттерде намаз оқуға болады. Бірақ құлшылық етушілердің саны мешіт ішінің 30%-на ғана толуы тиіс. Ойын-сауық орталықтары мен сауда үйлері қонақтарды кешкі сағат 10-ға дейін қабылдай алады. Ал азық-түлік емес және жабық базалардың қызметіне кешкі сағат 5-ке дейін рұқсат етілді. Шерхан, бізде бар соңғы ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Қуан, біз жалғастырамыз. Қарағанды облысы Теміртау қаласында 200 орындық инфекциялық аурухана ашылды. Оның 15 орны жан сақтау бөлімінде. Барлығыда өкпені жасанды желдету және оттек аппараттармен қамтылған. Науқастар мен дәрігерлер жеке-жеке есіктен кіріп шығады. Медициналық мекеме жасыл және қызыл жолақты аймақ болып екіге бөлінген. Жалпы облысқа 8 сандық рентген аппараты жеткізілген. Індеттен 160 адам емделіп жатыр. Госпитальдағы 30 орын орталықтандырылған оттегі жүйесімен қамтылған, қалғандарына концентрат қондырғысы арқылы беріледі. Дәрігерлер ауру жұқтырып алмау үшін мұнда қорғаныс мәселелері барынша сақталған. Егер екінші толқын болып науқастар көбейіп жатса, жақын аудандардың тұрғындарында қабылдаймыз. Енді дәрі-дәрмектің рецептінің электронды нұсқада алуға болады. Пациент үйінде ауырып емханаға бара алмаса, учаскелік дәрігермен әлеуметтік желі арқылы байланысып, қажетті дәрілер тізімін онлайн алады. Бұл нұсқаулықты дәріханалар қабылдауы тиіс. Денсаулық сақтау министрлігі өкілдері мұндай әдіс препараттардың халыққа қолжетімділігін қамтамасыз етеді деген пікірде. Жаңашылдық 7 қарашадан бастап күшіне енеді, ал коронавирустың екпіні тағы күшейсе, дәрі-дәрмек қоры жеткілікті деп отыр мамандар. Тенгрибанктың бұрынғы менеджерлері ұсталды. Бұл туралы қаржы министрлігі мәлімет таратты. Оған сай банктың басқарма төрағасының бұрынғы орынбасары Бақтияр Ілиясов пен Алматы филиалы директорының экс орынбасары Әсет Жадықов қамауға алынған. Олар Тенгрибанктың 8 миллиард теңгеден астам қаржысын қалпына келтірмейтін несиелер беру арқылы әдейі ұрлаған деген күдікке ілініп отыр. Еске салайық, биыл қыркүйекте Тенгрибанк банкрот болған.
Азербайджан, Армения және Ресей Таулы Қарабақтағы әскери жанжалды тоқтату туралы келісімге қол қойды. Кездесу виртуалды режимде өтіп, оған Владимир Путин, Ильхам Алиев және Армения премьері Никол Пашинян қатысты. Үш жақты пәтуаға сәйкес, Азербайджан соңғы бір жарым айда басып алған барлық аумақтарды өз қарамағында қалдырды. Армения қарашаның 20-сына дейін Агдам, Келбаджар, Лачин аудандарын Бакуге қайтаруы тиіс. Дегенмен Таулы Қарабақтың өз ішіндегі армян елді мекендері Әзербайжанға берілмейді. Жаңа келісім аясында Ресей Таулы Қарабаққа 1960 жауынгерлік бітімгер контингент шоғырландырады. Айта кетсек, дүйсенбінің өзінде Әзербайжан 48 ауылды қайтарды. Армения премьері басқа шешімге мүмкіндігі қалмағанын мойындаса да, жеңбедік те, жеңілмедік те деп мәлімдеді. Бұл кезде Ереванда мыңдаған адам үкімет үйінің алдына жиналып, жер бермейміз деп ұрандатып жатыр. Ал Бакуде үлкен мереке. Қала тұрғындары соғыстың аяқталғанын тойлап, Армения жеңілді деп шаттанып көшеге шықты. Ақшының бас прокуроры федералық прокурорларға сайлауда болуы мүмкін заңсыздықтарды тексеруге бұйрық берді. Бұл туралы Associated Press агенттігі хабарлады. Осылайша президент Трамптың шағымдарына алғаш рет ресми түрде назар аударылды. Дегенмен нағы қожайыны сайлау нәтижелерінің бұрмаланғанына нақты дәлел келтірген жоқ. Ол қоғамдық шараларға араласуды тоқтатса да бүгін қорғаныс министрін отставкаға жіберді. Енді орталық барлау басқармасы мен федералды тергеу бюросының директорлары орнынан кетеді деген болжам бар. Сайланған президент Джо Байден пандемиямен күресетін жұмыс тобын құрды. Алдағы бірнеше айда маска тақса, ондаған мың адамның өмірін сақтап қаламыз дейді ол. Ал Байденнің командасы оның жеңісінің әлі ресми мойындалмауына қатысты наразылық білдіріп, сотқа жүгінуге әзірленіп жатыр. Ел жаңалықтары, Қазақстанға инвестиция салуға ниет білдірген түрік кәсіпкерлерімен 160 миллион доллардың келісіміне қол қойылды. Сыртқы істер министрлігі мен Қазақстанның Түркиядағы елшілігі ұйымдастырған кездесуде екі ел арасындағы ірі 30 инвестициялық жобаны жүзеге асыру жолдары талқыланды. 2020 жылдың алғашқы 8 айындағы мәліметтерге сай пандемия кезеңіне қарамастан Қазақстан мен Түркия арасындағы тауар айналымы 2 миллиард доллардан асқан. Жиынға Қазақстаннан бейне байланыс арқылы мамандар қосылып, инвесторларға ел еліміздегі бизнес мүмкіндіктерді таныстырды. Басқосу соңында сыртқы істер вице-министр Алмас Айдаров бірқатар түрік инвесторлармен екіжақты кездесу өткізіп, жаңа жобаларды талқылады. Бүгінгі енді қол жеткізген жаңа 5 құжатқа қол қойылды. Жалпы сомасы 160 миллионға шықты. Ол жаңағы мебель өндіру саласы, жаңа зауыт салатын болды. Бір склад салатын болды. Түркия компаниялықтар электродтарды жасау жобасы бар. Және мына алюминийден құрылыс материалдарын шығару жобасы бар. Мерсінде де там фаалиеттеріміз бар. Қазақстанның Түркістан облысына салатын инвестициямыздың жалпы сомасы 52 миллион доллар. Келесі жылдан бастап өндіріске кірісуді жоспарлап отырмыз. Органикалық таза көкөніс өсіріп өңдейміз. Инвестициялық жоба толық іске қосылғанда 800 адам жұмыспен қамтылмақ. Өнімдеріміздің негізгі бөлігін Ресейге импорттаймыз. Маңғыстауда экологтар мен қоғам белсенділері Бозжыра шатқалы аумағында қонақ үйдің салынуына қарсы. Олардың айтуынша, ерекше қорғалатын аймақта демалыс орнын салу сол жердің табиғатына зиянын тигізе. Өйткені Бозжыраны қызыл кітапқа енген аң құстар мекен етеді. Құрылыс жұмыстары олардың тыныс тіршілігіне әсерін тигізбей қоймайды. Сондай-ақ өсімдіктер мен топырақ жамылғысы да бұзылады. Қонақ үй салынған күнде арнайы ереже жасалуы тиіс. Сондықтан экологтар қоғамдық тыңдау өткізуді талап етуде. Жергілікті әкімдік болса, әзірге ешқандай да жоба жасалмаған, тек шетелдік инвесторлардан бірнеше ұсыныс түскенін айтады. Әсіресе сол Бозжыра маңында кездесетін аң құстарымыз бар, олардың ішінде қызыл кітапқа енген бірқатар түрлері бар. Соларға ешқандай зиян тигізбейтіндей жоба жасалу керек. Және құзырлы органдар бақылауды күшейту керек сол жерде. Жоба талқыланып отыр қазір. Инвестор тарапынан жоба нақты белгіленген кезде, міне біз мына жобаны енді салуға жоспарлап отырмыз деген кезде, осы жердегі мамандардың, яғни белгілі сарапшылардың қоғамдық тыңдаулары болады. Қостанайда мемлекеттік бағдарлама бойынша салынған үйдің кәріз құдығы бітеліп, лас су ауланы басқан. Енді бір үйде лифт жұмыс істемейді. Төбесінен тамшы ағып, жер төлесіне су толған. Жалпы биыл мемлекеттік бағдарламамен салынған үйлердің сапасыздығы жайлы құрылыс бөліміне 148 шағым түсіпті. Жаңа қоныстың жайсыздығына жапа шеккендердің жанайқайын Дәуренбек Әбдібек жеткізеді. Дәретіміздің суы
қайттан мене есік алдымызға ағып, сосын біз оны басып, үйге көреміз. Былтыр жел 90-да ғана жаңа үйге көрген тұрғындардың әбден берекесі қашқан, ауланы басқан лас су, қолқан ғабат, тәрі жүйесін күтіп ұстауы тиіс мекеме әлі белгіленбепті. Сондықтан тұрғындар өз күштерімен қанша тазаласа да жиі бітеледі. Екіншіден құбырлары тар. Олаздай құрылысшылар құдықтың ішін қоқысқа толтырып кеткен. Басып жүрдік, балалар ойнап жүрді, басып жүрдік. Ана жерге дейін вот здесь бүкіл ал бар, бәрі су болып тұрды. Өзім жасым 62-де тіптен қиын болдымнан көтерулі 9-шы тарға дейін. Ал мына 9 қабатты үйге де тұрғындар былтыр жыл соңында қоныстанған. Содан бері лифт істемейді. Кәрі жас жоғары қабатқа жаяу көтерілуге мәжбүр. Көп үлкен кісілер. Менмен бірге қарсы-қарсы 9-шы этажда тұратын үлкен кісі бар, 80-ге келген, 80-нан асты да. Ол былтыр кіргеннен үйіне шықпайды. Жаңбыр жауса жертөлеге су толады дейді тұрғындар. Одан қалды кейбір пәтерлердің төбесі мен терезе жақтауларынан тамшағат. Есіктің дәл алдына қойылған қоқыс жәшіктері көріністі құртып қана қоймай, тазалыққа да нұқсан келтіріп тұр. Неше түрлі андай қаңғып жүрген адамдар мына жерге дәретке отырып, істейтіндерін істеп, енді соның бәрін қалай көріп қарап отырамыз. Неше түрлі сармаса ма, бәрі үйде подъезде. Шыққан жүгіріп жүр үйде. Енді жетпегені сол. Қалалық құрылыс бөліміндегілер бұл үйдің лифтісінде әуел бастан ақау болғанын айтады. Оны жөндету үшін Ресейдің Екатеринбург қаласындағы зауытқа тапсырыс беріліпті. Алайда пандемия басталып, қажетті құрылғыны жеткізу уақыты созылып кеткен. Оны жуырда ғана алдырып орнатыпты. Настоящее время подписан. Қазіргі уақытта лифтінің дайын екендігі туралы, техникалық байқаудан өткені туралы актілерге қол қойылды. Енді оны іске қосу туралы акті жасау үшін құжаттар тұрғын үй қатынастары бөліміне жіберілді. Ал құрылыстың сапасыздығы анықталса, мердігер оны 15 күн ішінде жөндеуге міндеттеледі. Ол талап орындалмаса, тапсырыс беруші сотқа жүгінеді. Сондай-ақ құрылыс бөліміндегілер 47-ші үйдің кәріз жүйесін жел 90-ға дейін тиісті мекеменің балансына өткіземіз деп отыр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай. Елімізде электронды қамендар арқылы жасалатын күмәнді ақша операциялары тоқтатылады. Бұл интернеттегі есірткі бизнесіне тосқауыл қою үшін қолға алынды. Заң нормасын ішкі істер министрлігі мен ұлттық банк бірігіп әзірлеген. Яғни онлайн ақша аударылған шоттың кімге тиесілі екені белгісіз болса, операция жүзеге асырылмайды. Себебі есірткіні жарнамалап жасырын сататындар көбейген. Әсіресе синтетикалық есірткі саудасы қызып тұр. Соңғы 10 айда оның 96 келісі тәркіленген. Бұл өткен жылдағынан 10 есе көп. Есірткі саудалайтындар жарнамасын бағандар мен көп қабатты үйлердің қабырғасына да іліп кетеді. Мәселен, тараздық тәртіп сақшылары мен ерікті жастар жыл басынан бері 700-дей жарнаманы өшірген. Ал қылмыстық топ іздестіріліп жатыр. Соңғы уақытта интернетте Қазақстан мұсылмандары жалғастырамыз. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының тұңғыш төрағасы құрметті мүфти Рәтбек Қажы Нысанбайұлы 80 жасқа толды. Жарты ғасырдан астам уақыт бойы дініміздің өркендеуіне үлес қосып келе жатқан ол араб, ағылшын, неміс тілдерін қоса алғанда 7 тілде еркін сөйлейді. Біздің тілшіміз ақсақалдың шаңырағында болып дидарласып айтқан еді. Рәтбек Қажы Нысанбайұлы 1975 жылы Ливиядағы университетті үздік тәмамдап елге оралысымен дінге қызмет етуге білек сыбана кірісіп кетеді. Оның тікелей ұйытқы болуымен кеңес одағының тұсында 68 мешіт бой көтерді. Сонда 93 мешітке жеткізілмесі. Сонда союзда ең мешіті көп Қазақстан қылдым. Ал енді діни басқарманы 1990 жылы 12 январ жұма күні ашты. Тізгінді қолға алған соң Рәтбек Қажы діни сауаттылыққа басымдық беріп, кәсіби мамандар дайындау мәселесін қолға алды. 600-ден астам кадр шығардым. 100 баланы Түркияға жібердім, 80 баланы Египетке жібердім, 20 баланы Пакистанға, және 100 имамды 4 айдан Түркия, Египет, Пакистанға оқытып, 300 адамды шетелде тәрбиеледім. Ақсақалдың әлі де берері көп. Қазірдің өзінде Алматы облыстық Есік қаласындағы мешіттің бас имамы, екі ұл, үш қыз тәрбиелеп өсірген. Осы Қазақстанның әрбір облыстарында, аудандарында, қалаларында қаншама мешіттерді ашып, жастардың барлығын осы имандылыққа бет бұрғызған осы кісінің арқасы деп ойлаймыз. Еткен еңбегіне,
ел басшымыз, президентіміз тоқай мінекей орден беріп отыр екен, ембегін бағалап, құтықтап, ол кісілерге үлкен рахмет. Елімізге, халқымызға рахмет. Қаншама құтықты олар кеп атыр. Жақында 80 жылдық мерейтойға орай мемлекет басшысының шешімімен Рәтбек Қажы Нысанбайұлы парасат орденімен марапатталды. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысынан. Әзірге айтарымыз осы, ұлттық арнаға ұсынар ақпаратыңыз болса, экранда көрсетілген номерге хабарласуыңызға болады. Әрмен қарай ауа райы болжамы. Қайырлы күн, аптаның сәтті күні 11-ші қарашаға сәрсенбіге арналған ауа райы мәліметімен таныс болыңыздар. Солтүстік Қазақстан аймағында қар жауады. Көкшетау мен Қостанайда 0, Петропавлда күндіз -1, Павлодарда 5 градус 0-ден жоғары. Орталық Қазақстанда да қар болжануда. Мәселен, Қарағандыда дегенмен ауа температурасы күндіз +6 жылы, ал Жезқазғанда 7 градус 0-ден жоғары. Жаңбыр күтілуде. Шығыс Қазақстанда да жауын жауады. Семей мен Өскеменде сынап бағаны күндіз +7, +9 градус. Батыс аймақтарында да күн бұлыңғыр болады. Атырау мен Ақтөбеде қар жауады деген болжам бар. Күндіз +6 0 градус. Ақтауда 11 жауын жауады, ал Оралда күн бұлтты 0 градус көрсетеді. Еліміздің оңтүстік өңірлеріне келсек, Түркістанда 11 градус жаңбыр жауады, Қызылордада +12 көшпелі бұлт шығады. Тараз бен Талдықорған жақта күн ашық, күндіз 14 градусқа дейін жылы. Республикамыздың ірі қалаларында да күн бұлыңғыр. Шымкентте 13, Алматыда 9 градус 0-ден жоғары. Ал Елордамыз Нұр-Сұлтанда қар түседі деген болжам бар. Сынап бағаны күндіз +2, түнде -5. Әзірге осы. Сіздермен бірге болған Луна Бекбосын, ұлттық арна қосулы болсын.